Сендер вообще ойнап білмейсіңдер ғой, келіңдерші. Давай, шығамын мен, давай. А, болды да, бір отыра ма, ей, бір отыра ма деймін. О, ассалаумағалейкум, аға. Че там, сізге не керек? Полицияға? А че, ана жақта не болып жатыр? Е, не жатыр деген не? Тезірек шық үйден, бол, тезірек. Не қылайсыз? Дауысыңыз дұрыс естілмейді. Не деп жатсыз? Қазір есіктен шығамын. Жоқ, есікті ашудың иә, қажеті жоқ. Давай, терезені сындырып бол, тез. А, мақұл. А че, сізге не керек? Не болды? Не болды деген несі? Бол, мына жерді сындырып, тезірек далаға шық. Әйтпесе үйде отыруға болмайды. Бол, тез шық. Мақұл, мақұл, соншама айғайлаған емес, қуанбай. Не, че за чего? Мынаны кім салған тағы? Тезірек бар, автобусқа отыр, сен де кет, әйтпесем болмайды. Бол, тез, бұл жерден бәрі екі, тезірек кет, в общем, қысқасы айтқанда. Қайда кеттім мен? Қуасыңдар ма сендер? Не болып жатыр вообще? Сендер түсіндіріңізші, не зат ол? Біз білмейміз, қысқасы айтқанда, қазір мына атқылап жатыр, яғни мына үйден біреу, білмеймін, кім екенін білмеймін, бірдеңелерді жарып жатыр. Сол үшін бұл өте қауіпті. Сіздерді, яғни, қалаға көшіріп жатырмыз. А, все, түсінікті, түсінікті. Е, тезірек бар, автобусқа отырыңыз, тезірек болыңыз. Иә, сәлем, жителдер. А, болыңыз, отырыңыз автобусқа. Иә, отырамын ғой қазір, иә, отырамын дейсің да. Че за, блин, не болып жатыр вообще? Түсінбей жатырмын. Че за, блин, немене болып жатыр? Мына жаққа қарап тұр да. Секіріп кетеміз, все. Че за бәле болып жатыр? Бәріңе сәлем, қалдарың қалай? Сендермен бүгін мен, Шайзи. Мен жаңа видеома қош келдіңдер. Қысқаша айтқан, ойлаңдаршы, яғни мен қазір дейтін, иә, қайдам, өзімнің ауылымдамын, достар. Және көп видео шығып қалғанына кешірім сұраймын. Досым, егер сен менің арнама тіркелмеген болсаң, давай менің арнама тіркеле кет. Егер сен менің арнамнан бұрыннан болсаң, давайте арнама отписаться етіп, қайтадан тіркел. Және де колокольчик басуды ұмытпа. Өйткені, достар, соңғы кезде YouTube менің видеоларымды сендерге жібермей жүр. Және де давайте сразу күнде активный болайық, лайк басайық, ана тіркелейік. Дальше давайте біз видеомызға қарай кеттік. Әрі қарай көре беріңіздер. Қысқасы айтқан, қазір мына жақта қараңдаршы, мынау че за бәле мынау дейтін, немене бәле? Біз қайдан, біздің ауылымызға? Достар, ойлаңдаршы, ана жақта мынау дейтін жаман үлкен бір үй ғой. Мынаны қараңдаршы, е, мына жерде барлығы автоматтар ұстап тұр. Және ана жақта полициялар келген және де автобус, және достар, бізді қалаға көшіріп жатыр. Бірақ мен, әрине, қалаға көшпеймін, өйткені, достар, мен қалай болса да осы жерді құтқаруым керек. Осы жерде қауіпті бірдеңе бар еді, бірақ оның не екендігін білмеймін. Қазір мен үйге кіріп, тезірек кір, кір, все, сұра. Қазір мен үйге кіріп, сұра, өзімнің сандығымнан қазір өзіме керек заттарды алып алайын, иә. Вот, аканы аламыз, сосын мына қылыш керек болады бізге, мына киімдер керек болады. Аха, все, мынаның бәрін киіп аламыз. Тыныш, тыныш енді. Ойбай, ойбай, полиция тұр екен. Тыныш, тыныш, тыныш шығамыз, тыныш шығамыз. Ойбай, ойбай, достар, қазір қалай болса кіріп кетуіміз керек біздің дейтін. Есік көрмей тұр, есік көрмей тұр, көрмей тұр, көрмей тұр, көрмей тұр. Все, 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 ема, көрдіңдер ме? Мен вообще көріп тұрған жоқ еді. Мынау че за телевизор? Мынау че за не? Мынау не көрсетіп жатыр вообще? Сәлем, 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 Шайзи. Иә, сен келетініңді білгем негізі. Әрине, сол үшін мұның барлығын сен үшін дайындадым. Мен кім екенімді дайын, яғни байқап та, көріп те тұрған шығарсың. Әрине, мен хакер, читермін. Иә, тыңда, сосын қандай, егер сен маған 10К стак алмаз алып келіп бермейтін болсаң, мен сенің ауылыңды жарып жіберемін. Сен ойлама, сен мен жеңе аламын, ойбай, анау мынау. Мен, егер сен менің заданиямды орындамайтын болсаң, онда мен сенің ауылыңды жарып жіберемін. Сен маған келуің екіталай және сен менің қайда екенімді білуің де екіталай. Ха-ха-ха, әрине, мына ұзын үйде сен мені табуың екіталай шығар. Иә, кстати, ана жерде паркурлар көріп тұрған шығарсың, сен одан әрине өте алмайсың, өйткені сен нубсың ғой. Ха-ха. Кстати, қандай, өзің түсіндің ғой, иә? 10К алмаз алып келіп қоясың, сол кезде мен ауылды жармаймын. Егер алып келіп бермейтін болсаң, онда мен сенің ауылды жарып жіберемін. А, кстати, ана полицияларыңды алып бер, әйтпесе оларды да жарып жіберемін қосып. Ше, давай, сау бол, сәттілік саған. Чё за хакер? Тағы ойлаңдаршы, достар, тағы осы хакердің жұмысы, достар. Яғни, достар, хакер дейтін, егер осы ауылды мен оны ауылды құтқармасам, мен бұл ауылды жарып жіберуім мүмкін, достар. Ой, достар, уже мына мынау, то есть мынау хакер дейтін уже надо. Яғни хакер деген бұл, яғни, читер, достар. Читер бұл өте жаман, достар, өйткені біреулердің нервіне тиесің, достар. Сол үшін, достар, читер болмаңдар, если чё. Енді мына жақта не па? А чего? Мынадан мен қалай өтемін? Мына жерде кішкене ғана блок қой, достар. Қазір мынадағы, мынаған мен тисем, вообще мен мына жерге құлап кетуім мүмкін. Чего, достар? Давайте, қалай болса да өт. Ойбай, ай, достар, мына жерге өткім келіп тұрған жоқ. Өйткені қазір мен құласам, маған иә, быт болады шынымен, достар. Мына жерден, шын айтсам, құлағым бар. Жо, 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 достар, мен сендер сразу лайк басып кетіңдер, сол кезде мен мына жерде өтетін боламын, достар. Өйткені, достар, мына жер өте қауіпті. Давайте, тып тыныш өтіп кете салайық. Давай, жүгіріп өтіп кетеміз. Ойбай, ойбай, қаш, қаш, давай, давай, давай. Е, е, мына жерде өт. Е, ма, базар жоқ, әрең деген өттім ғой. Әрең деген өттім дегенде қалай? Әрине, достар, тез өтіп кеттім, бірақ маған қорқынышты шынымен, достар. Өйткені мына жерде бар ғой, бірақ блок және, достар, бұл құлап кетуі әбден мүмкін, иә. Енді мына жақта чё за жер мынау? Е, мына это же блок жоқ қой, қалай өтемін? Әр, а, все, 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 көріп тұрмын, көріп тұрмын, достар. Мынаны қара, мына жерде невидимый блок бар да, бірақ о, все, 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 достар, қазір мен құлап кетсем, өте жаман болады маған дейтін. Және де қайда, ана жаққа қарай секіру керек па? Е, достар, мен паркурдан өте нөлмін, сол үшін, достар, мен паркур мүлдем өте алмаймын, достар. Блин, достар, мен шын айтсам, қазір құлап кетсем, быт ойнап тұр. Өйткені, достар, ауыл жарылып кетуі мүмкін, әрине, достар. Сосын біз мына жаққа қарай секіруіміз керек. Ойбай, все, все. И сосын қай жаққа секіреміз? Қай жаққа, қай жаққа? Давай, секіреміз жайды, давай, все. И почти өттік, достар, и ғана өтеміз. Және, достар, ана жерде, а, вот, достар, хакерді көріп тұрсыңдар ма сендер? Вот хакер, достар. Қазір оған қалай болса да өтуіміз керек тезірек. Е, че, че за бәле мынау дейтін? Ема, достар, все понял, достар. Қазір не болған, көрдіңдер ма? Телепорт жасадым кәдімгі, достар. Өйткені не деп ойлайтын шығарсыздар? Өйткені, достар, ана хакермен ана жаққа жеткенімді қаламай тұр, достар. Блин, ана жерден қайтадан өтуім керек па, достар? Ана жерде қорқыныштылау, өйткені, достар, ана жерде блоктар мүлдем көрінбейді. Сендерге түсінікті шығар деп ойлаймын, достар. Қазір қайда? Все, ана жерге секіреміз. Аха, вот, все, тағы да, тағы да бір блок қалды. Все, секіреміз. Все, достар, осылай секіреміз. Ема, жұрттар дейтін кәдімгі. Блин, достар, мен серьезно айтайын, қазір біз ана жерде хакер түрін қараңдаршы, че за, ұнамай тұр. Қазір мен тағы да мына жаққа қарай лақтырып жібермесе болды, достар, иә. Қазір осылай не секіреміз, осылай секіреміз, осылай. О, э, чё, чё за, құлап кететін едік қой. Е, ой, все, достар, енді мынаны қалай ашамыз деген сұрақ менде. Қалай ашамыз мынаны енді шынымен, достар? Чего, достар, шынымен қалай ашамыз мынаны дейтін? Мынаны енді, мынаны сындыруға тура келеді, достар. Мынаны жаймен сындырып отырамыз ба енді осылайынан? И достар, қазір азғандай ғана қалды мынаны сындыруға. Все, все, азғандай, давай, тезірек сын, тезірек сын, сын, бол, сынсайшы тезірек. Ема, че, достар, мынаны кәдімгі бүдірік сындырғандай болдым ғой мен дейтін кәдімгі. Все, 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 все. О. О, жоқ, Е, Шейзи. Ей, ей, ишак, хакер, ишак, сен дейтін білесің ба не істеп жатқаныңды? Е, мен бәрін өзім білемін. Қазір мына кнопканы басып жіберемін, қазір дейтін, аға, бассам қазір. Жоқ, ештеңе баса алмайсың, мәссаған, мәссаған, все. О, достар, ема, көрдіңдер ма, достар? Енді қазір дейтін мына жерде че за кнопкадан бәрін, компьютердің бәрін сындырып тастайықшы. Че за кнопканы басайын деп жатыр еді ол дейтін? Ишак бас, бірдеңе, бірдеңе дейді, бірдеңені басам дейді, достар, дейтін кәдімгі, достар, өліп кетті, әрине. Достар, мен қазір тезірек енді қайта орныма баруым керек, әйтпесе полицейлер мені өлтіруі мүмкін. Өлтіруі мүмкін дегенде қалай, қамап тастауы мүмкін. Осылай секіреміз, достар, вот, вот, все, әрі қарай осылай секіреміз. Өйткені, достар, қазір мен өзімнің орныма бармайтын болсам, маған, шын айтсам, өте қиын болады, достар. Сол үшін тезірек, достар, өзімнің үйіме оралайын, достар. Все, ешкім көріп тұрған жоқ. Аха, нормально, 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 давай, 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 все, все, все. Ей, компа, ой, то есть Шейзи, сен қайда болдың вообще, түсінбедім. А, мен бе? Мен жай ана жақта бір жұмыстарым бар, соларды қарап келгенмін ғой. Болды, кеттік па? Че там, не істейміз? Е, давай, давай, отырыңдар, тезірек кеттік. Е, давай, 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 қазір келемін, бір минут. Достар, біз осымен видеомызды аяқтаймыз. Сіздермен болған бүгін мен, Шейзи. Арнаға тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Ендеше, сау болыңыздар және осы видеоны қарап кетіңіздер.